Саламатсыздар ма, YouTube каналының көрермендері. Бүгін сіздермен бұршақтан сиыр етімен қосып бозбаш тамағын жасайтын боламыз. Видеоның соңына дейін көріп, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Сонымен бізге керегі бұршақ. Алдын ала суға жібітіп алғанмын. Ет, кішкене құйрық қостым, картошка, сәбіз, қызанақ, болгар бұрышы, пияз, тұз, қара, қызыл бұрыш, қара бұрыш. Бұл жерде хмели-сумели приправасы, базилак. Бірінші етімізді асып аламын. Піскеннен кейін барып кесіп турайтын боламын. Бұршақты жақсылап жуып, бөліп өзін бөліп пісіретін боламын. Көкөністерді майдалап тураймыз. Негізі бұл тағамды көптеген елдерде істелінеді екен. Біз жанұямыз осы бұршақты жақсы көреміз. Өзбек, Әзірбайжан елдерінде осы тағам стиліне деген. Сонымен барлық көкөністі майдалап турап, алдын ала дайындай береміз. Етімізді асып қойғанбыз. Етті асып қойдық, көкөністердің бәрін тураймыз, картошканы әрлеу етіп турап аламыз, алдын ала дайындап қоя береміз. Міне біздің етіміз қайнап жатыр, көбігін алып, баяу отта піскенше қайнататын боламыз. Міне осылай көбігін алып аламыз, бұршақтың да көбігін аламыз. Оны содаға және тұз, шекер салып бұқтырып алғанбыз. Міне етіміз біздің пісті, енді бөлшектеп тура баламыз, осыны құйрығымызды тура баламыз. Осыны алып, майда қуыратын боламыз. Міне осылай тура балдым. Бұнда мақсат сорпаға сүйектің де дәмі шығады. Сондықтан да бізінші пісіріп алдым өзі. Сүйегім ірі болғаннан кейін. Соңынан тағымға су емес, сорпаны құятын болам. Піскен етімізді көкөністер қосып, жақсылап қуырып алатын боламыз. Бірінші пиязымызды қосамыз. Сосын сәбізімізді, болгар бұрышын бәрін қосып, жақсылап бұқтырып пісіреміз. Көкөністерімізді жақсылап қуырып алғаннан кейін кішкене бұқтырып, үстіне бұршағымыз бен картобымызды салып, бұқтырып пісіретін боламыз. Міне жаймен деп біздің тамағымыз дайын болып қалды. Міне біздің бозбаш тамағымыз, тағамымыз дайын болды. Дайын тағамымызды ыдысқа салып, дастарханға ұсынсақ болады. Міне біздің тағам дайын болды. Сіздермен бірге болған Лейла. Видеоны ұнаса лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп отырыңыздар.